147 680 тенге. Түбіртексіз қолма-қол сауда жасайтын кәсіпкерлерге салынатын айыппұл құны осындай. Жыл басталғалы салықтан жалтарып, кәсіппен заңсыз түрде айналысатындар көбейді. Сондықтан енді мобильді аударымдар тексеріледі. Қаржы министрлігі мұны заңсыз кәсіпкерлікті көлеңкеден шығаруға бағытталған қадам деп отыр. Аида Ахметбек рет-ретімен. Альбина Ниязбек 8 жылдан бері жеке кәсіппен айналысады. Алтай сайын кірістері туралы декларация тапсырады. Қазір тұтынушылардан онлайнда қолма-қолда төлем қабылдайды. Заңға сай түбіртек береді. Оның айтуынша заңсыз сауданың пайдасынан зияны көп. Халықтың сұранысына қарата төлемдерді қабылдаудамыз, біз ештемеге қарамаймыз, қолма-қол берсе қолма-қол аламыз, тиісінше оларға біз түбіртек беру міндетіміз. Нәтижесінде біз өз істеп жатқан кәсібімізде ешқандай қорқыныш жоқ, барлығы заң жүзінде болғандықтан. Онлайн төлем қабылдаудан бас тарту тұтынушылардың құқығын бұзады, сондықтан мемлекет мобильді аударымдарды тексеруді қолға алып отыр. Егер заң бұзушылық анықталса, 20 айлықтық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Егер де айына азаматтардың шотына 100 аударым түсетін болса, әртүрлі 100 адамнан, және де ол 3 ай қатарынан қайталанатын болса, яғни 300 адам 3 айда. Сонда кезде ғана оны салықтық органдар шығарып, әртүрлі аударымдар жасады деген сұрақ қалуы мүмкін. Қаржы министрлігі салық режимдерінің тәртібі жеңілдетілгенін айтады. Қазір салық мөлшерлері кәсіпкерлік түріне байланысты бірден 4%-ға дейін есептеледі. Демек төлемге қатысты қандай да бір заң бұзушылық байқаған болсаңыз, мемлекеттік кіріс органдарына жүгінгеніңіз жөн. Айда Ахметбек, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.